Сәлем, достар! Бүгінгі шығарылымда МТСтегі шубалардың бағаларын көретін боламыз. Көріп, лайк басып, комментарий жазып, тіркелуді ұмытпаймыз. Шубасының цветіне қарай алып тағады мынандай. Бұлар да норка ғой, иә, таза? Норка, таза норка. Бұлар искусственный норкалар ғой бұлар, иә? Искусственный норкалар, иә. Бұны енді Қазақстаннан келіп, сіздерден алып жатқан азамат және азаматшалар бар ма? Көп. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз. Мына норковый шубалардың бағасын көрейік деп едік, айтып таныстырасыз Бізде ба? бәрі норковый шуба. Енді мынандайлар бар. Черный бриллианттан трансформер жең етек алынатындар. 90-80 метрден метр 10 кешек бар. Бағалар енді 150-ден жоғары болады. Мехсы натуральный, таза норкалар. Жоғарыда. Енді цветтері қымбатырақ болады. 200-ден, 200-дің ар берісінен нормальный алуға болады. Мына бір ақтары қаншадан? Мынаны алсаңыз, енді 220 мың теңгеден. 220 мың? Иә. Аха. Мехлары жақсы, таза, натуральный. Мыналар жаңа 150-ден Мыналарды болады. Енді оптомнан берсек, енді 150 мың теңгеден болады. Енді әзіргі мынандай ұзынырақтары болса, енді қымбатырақ. 180-нен, 200-ден келуі мүмкін. Мехсінің дәрежесі ұқсамаса, оның да сапасы ұқсамаса, бағасында ұқсамайды. Ценасы да ұқсамайды. Енді мынандай цветтері бір биыл жақсы өтіп жатқан мынандай серый цветтер. Мынандайлар енді 280 мыңнан сондай болады. Бұлар 280 мыңнан, иә? Енді нақ алам деп жатса, арзан түсіріп беруге болады, бағасын келісуге. Биыл бізде енді жаңадан модельдер мындай. Бұл Мынандай жаңа модельдер. Бұл матасы қандай бұның? Мына 80% норканың түбінен тігілген. Қандайдан? 80% норканың түбінен тігілген. А, Иә, айка норка емес. Айка норка болса, енді арзанырақ. Бұл бағасы Мынандайда енді біз 120-дан дейміз, 80 мың теңгеден сондай беріп жатырмыз. Микс та жақсы. Биыл енді Россия жақтан Пекиннің біздің компаниядан енді монталик монталдан сондай өтіп жатқан. Биылғы сезонда енді күшті мода болатын фосамдар. мхм мхм Одан кейін метр ұзын, метр отызы бар. 150 мыңнан, 120 мыңнан алуға болады. Енді оптом болса, мынадан төмен тағы беруге болады. Бұны енді Қазақстаннан келіп, сіздерден алып жатқан азамат және азаматшалар бар ма? Көп. Иә, жаңа, биылғы жаңа модель болған соң, енді бастап танысып жатыр да. Бұрыннан сатып жатқан норкамыз да жақсы өтіп жатыр. Нормально еді. Енді қалай болса да, енді Қазақстан жақтан көп арзан болады ғой. Иә. Одан кейін мынадай натуральный овчина бар. Капюшонмен, без капюшонмен. Ер кісілердің мынандай натуральный құнды немене норковый жағасымен отон бар. Бұлар қаншадан? Мыналардасы енді 48 мың теңгеден болады. 48 мың. Күшті. Иә. Мынандайлар енді қысқарақтар цветтен болса, енді қысқасы мына екеуі 200-ден, 180-нен болады. Мынандайлар енді тіпті ұзынырақтары 200-ден. Енді мыналар бір фосам киюге болса болады, бірақ да мыналар искусственный, натуральный емес. Фосам әдемі де, бірақ да натуральный шуба емес. Мыналар. Иә. Мыналар капюшоны барлар ше? Мына капюшоны барлар енді үлкен кісілерге әдемі жарасатын. Мыналар енді 280 мың теңгеден. Мехсы натуральный, американский мехлар, финский мехі бәрі бар. Капюшонымен. Әзіргі үлкен кісілердің фосамдары енді. Бұлар 280-нен ба? Иә, 280-нен. Енді Бағасын саудаласуға болады, иә? Саудаласуға болады. Енді оптомнан алып жатса, тағы арзан Осының беруге біреуін болады. бір капюшонмен жаңағын киіп көрсетесіз ба? капюшон我穿的有点小，这个 Мына енді мына кісіге кетеді. 有大 Үлкен 号的。 размердері бар. Одан кейін мына жақта қарадан да бар. Қара фосамдары. Черный бриллиант. Мынандайларын енді 250-280-нен сатамыз, енді бағасын келісуге болады. Одан мынандайлар біздің мынандай товардарымыз әзір көп. Енді нақ алатындай болса, оптымнан 160-тан беруге болады. Мыналарды, иә? Иә, бәрі натуральный мехтар. Күшті. Мехсі сондай жақсылар. Мхм. Мхм. Бұл осы бір цветтен ба? Бұның или басқа Махагон цвет? цветтен ашығырағы бар, жұмнайрағы бар. Сұр цветі бар ма бұлардың? Капюшонымен бар. Сұры цвет дейсіз бе? Мхм. Бұл жаңа 160 дедіңіз, енді бір кісілер Мыналарды? сұр цветін ұнатуы мүмкін Иә. да? Мынандайдары болса, енді 170-тен капюшоны бар да. Мына без капюшон ғой. Мына оң жақтағылар енді мына бірнеше цветі, мына модель биылғы жаңадан кірген жаңа модельдері. Мынандайдар болса, енді бағасы 300 нешеден болады. Трансформи. Жеңі, етегі алынуға болады, екі фосамда киіледі. Алынатын, иә? Иә. Мына не қымбат десеңіз, жағасы мынау собылдан тігілген. Собыл қымбатырақ болады. Мынандай фосамдар да бар. Жа 200 қанша дедіңіз бұны? Мынаны 300 неше мың теңгеден. А, 300 Иә, қанша? 350 мың теңгеден. Бұл 350 мың, иә? Иә, 350 мың. Енді бағасын келісіп алам деп жатса, тағы аз түсіріп беруге болады. Саудаласуға болады, иә? Иә, саудаласуға болады. Мынандайдар да биылғы модный фосамдар. Стойк ворониктан. Күшті мехлар. Бұл да жаңағыдай не қылына алынатыны ма? Размері Иә, мынау тең алынады, етегі бірағында алынбайды. Мынау Етегі енді төмен елочка фосан болған соң етегі алынбайды. Мынау Тең алуға болады. Жеңі алынады екен. Иә, сәлей тігілген. Мынаның бағалары енді 280 мың теңгеден болады. Бағаласуға болады. Мыналары ұқсас, мыналар енді 150-ден, 160-тан кітей ұзынырақтары цветтері. Сіздің визиткіңіз бар ма? Визитка бар, визитка Визиткіңіз берейін. болса. Бұл Чункі Интепесте Чункі екінші торговыйда 30-79 бутикта. Саламатсыз ба? Таныстырып көрсетесіз ба? Жарайды. Шубаларды. Біз мынадар шетелден кіргізген шубадар. Аха. Бұдар ұзындығы болса 1,10 тұрады. Бұдардың бағалары болса 250 мыңмен тұрады. 250 мың. Егер Мынадар нақты без кел капюшонсыз и үлкен кісілердікі. Аха. Егер де нақты келсе, тағы да сөйлесеміз, бағасын түсіреміз алушылар болса. Ал мынадар капюшондармен, бұдардың бағалары да одан біраз 20 мың, 30 мыңнан төмен тұрады. Ал мынадар шубының өз цветі деп қояды. Иә. Өз цветі деп қояды, капюшонсыз. Бұл бұл да мынандай жағада үлкен кісілердікі. Бұлар қаншадан бағасы? Бұдар 220 мыңмен тұрады. 220 мыңнан, Да. иә? Келіп саудаласса, бағасын түсіріп бересіздер, иә? Иә, иә. Аха. И Мынау мынандайлар. Мыналар капюшонмен ау деймін жаңағы. Капюшонмен, капюшонсыз, капюшонмен бұдар 90 сантылықтар. Тізеден келетіндер. Тізеден Бұдар келетіндер. 180, 200 мыңмен тұрады. 180, 200 мың. Аха. Иә. И мынандай 90-дықтар бар. Бұлар сол 180-мен тұрады. Без капюшонсыз. Мынадардың бәрі сондай. Сосын кейін мынандай қысқалары бар. Қысқалар 150 қысқалары. мыңдан, 150 мыңмен тұрады. Бірақ та бұның ішінде де сапасы өте күштілері бар. Аха. Олар 200 мыңға дейін шығады. Сапасы күштілері, иә, сол. Иә, сапасы күштілері. Сосын кейін мына жақтағылар, мына жақтағылар среднийлер деп қояды. Бұлардың бағасы өрі 250 мыңмен тұрады. 250 мыңнан бұлар, Да, иә? да. Саудасы бар. Саудасқа. Иә, міне үлкен кісілердікі, апалардікі, әпкелердікі, мыналардың бағалары. Бағасын негізі қарайлас. Мыналар ше? Жаңағы. Мыналар жаулық деп қояды мынандай. Үлкен кісілер көп алып жатады. Бұл шубасының цветіне қарай алып тағады. Мынандай. Былай қыста тағып алады. Бұның бұл да цветіне қарай бағасы. Бұл енді әйел адамдардың жас шамасына қарай, қанша жастан бұл? Әртүрлі ме? Бұны жас кісілер де алып жатыр. Жас шамасына қарамайды. И мынандайлар болса арзандау тұрады. 15-14 мыңнан. Мынандай қара цветтері болса, бұлар Кішкене қымбаттау тұрады. Бұның бағасы қанша? Бұлар 17 мыңнан тұрады. 17 мыңнан, иә. Мынандай цветтері болса 20 мың, 22 мың төңірегі болады. Өйткені мынау Бұлар таза норка ма? Таза норка, таза норка. Мынау? Мынау енді әлгіндей түлкінің жүні, нені, қойдың жүні деп қояды, тымақтар. Мына жақта не түрлі цветтің. Бұлар бағалары әрқалай. И мынандайлар. Мыналар сол Мына. жаңағы Мынау 180, 200 мың, 250 мың төңірегі. Мыналар 250 мыналар мыңдар. 250 мыңнан, иә? Да, да. Бұл Біреуін бір алып көрсетесіз ба былайынан? Жарайды. Немесе өзіңіз киіп. Мен ұзынынан біреу, қысқасынан біреу киіп көрсетемін. Сосын мына бір қысқасынан киіп көрсеңіз. Да. Таза норкілер, иә? Таза норкалар мінекей. Бұл Сапасы 250 сондай мыңдікі, иә? Иә. И мынау жаңағы машинаға киеміз дегендер. Бұлар қысқалары, жеңі Бұл қысқа, жеңілі. Жеңілі. Мынандай. Мына жерінде былай не қойса болады, бірақ машина болса көп. Бұның бағасы қанша дедіңіз? Бұл 180, 200. 180, 200 мың, иә? Да. Саудасы болады обязательно. Мыналардың бағасы сол жаңағы 200 мың төңірегінде. Мына мынау мына үш свет, мына екі свет 250 мың. 250 мың. 250 мың тұрады да. Мыналар жаңағы мен мына жақта айтып кеттім ғой, солармен бағасы қарайлас 200 мың, 180 мың. И мынандай пиджактар бар. Жеңі жоқ. Бұлар Бұлар да цветный. Норка ғой, иә, таза? Норка, таза норка, бірақ бұлар цветный болғаннан кейін бұлар 200 мыңның үстінде тұрады, бағасы жоғарылау. Мынандай қара цветтері, ұзыны, қысқасы. Тізеден келетіндері де бар екен, иә? 80 мың, 120 мың, 100 мың төңірегінде. И мынандай қара қысқалары бар, бұлар сол 100 мың, 100 мың, 120 мың. 100 мың. Бұл жаңағы қысқа жеңілі, иә? Қысқа жеңілі, жеңі қысқалары. Бұл да сапасы жағынан Сапасы жақсы, иә? жақсы. Мынаның бәрі норка. Кейбіреулер былай айтады ғой, норканың сапасы жақсы, сапасы жаман деп. Ол сапаға қарамайды. Мына норка қанша деген, бұл да айуанаттың терісі ғой. Иә. Бұл еркек, ұрғаш деп бөледі оны да. И жұқалары, жеңілдері ұрғашысынікі болады екен да. И жүні ұзындары, кішкене ауырлары еркегінікі болады екен. Сол үшін шұбыны сондай бөледі екен. Сосын кейін мыналар бағана айтып кеттім, мына жақта сол 200 мың, 180 мың төңірегіндегілер. Мынау қысқалары. Мына ақтар қымбат. Бұлар енді Мыналар бағасы жаңағы айтқан. Ұрғашысынан ба бұлар? Ұрғашысынан деп айтқан, иә. Жұқалары, жеңілдері. Нәзік екені көрініп тұр де. Қаншадан бұлардың бағасы? Бұлардың бағасы 250 мың. И біреуін алып көрсетесіз ба, кимей ақ былай ұзыннан? Толықтай көрсін көрермендер. Иә. Бар 250 мыңнан, иә? Иә. Енді бізде бәрімізде сататын баға бар, айтатын баға бар. Келіп көрсеңіздер, түсіреміз бағасын әрине. Иә, саудасы болады ғой. Иә, жаңағы мына үлкен кісілердің деген, үлкен кісілердің қысқасы да бар мынандай. Мынандайды көбінде үлкен кісілер киеді ғой. Рең ала құлағы. Енді Мынау ақтар ше, жаңағы қысқалары. Мына ақтар кішкене қыздардікі. Жас қыздардікі. Бұл жас қыздардікі, иә, келіншектердікі. капюшонымен. Иә, капюшонымен. Жас келіншектерге. Жас келіншектерге, жас қыздарға. Бұл бағалары қаншадан бұлардың? Бұның бағалары 200 мыңнан тұрады. 200 мыңнан, иә? 200 мыңнан тұрады. Мына Мына жерін мынаның қосылып қолы қойған. мынандай екен Иә, ғой, иә? Мынандай. Бұған бұның бағасы да бірдей, барабар. Енді мынандай ұзындары болса 250 мыңнан тұрады. Бұл бұныңыз қаншадан жаңағы? 200 мың. 200 мың бұл, иә? Да. Аха. Бірдей мына. Жаңағы? Мына ұзындары 250, 230-бен болады. Мынау жаңағы жас үйленген қыздарға, келіндерге деп алады ғой. Аха. Жаңағы Жас машинаға келіншектер киетін. болса, жігіттеріңізге осы видеоны көрсетсеңіздер болады деп. Енді Мынау да жеңіл желпі жақсы екен, иә? Иә, жеңіл желпі мынау. Бұл бағасы Машина. қанша бұның? Бұдар 180-150 төңірегі болады. Ну, енді кішігірек қой. Иә, 150, 180 Үлкен. төңірегінде, иә. Иә. Обязательно келсеңіздер, саудаласады. Бұл қатып қалған баға жоқ, сауда саудасы болады. Мынау Жүңкі бір, бірінші базары, мынау екінші базары. Иә, Жүңкі 2 десе болды. Аха, Жүңкі Жүңкі 2, нешінші 2, путь? үшінші этаж. Үшінші этаж, 3013 үй. Мынау ғой, міне, 3013-үй деген. Бұл бағалар қанша? Мыналар мужской паркалар. Мынаның ішінде замогы бар, замогымен алып. Качестволары күшті, натуральный кожа мыналар. Бұларды біз 65-тен сатамыз. А, минимальный бағасы 35 мыңға болады. Мынау ше, мынау? Бұлар женскийлар, дубленкалар бұлар. Мынаның сырты натуральный кожа, іші альпак. Бұларды тоже 25-ке береміз. 25-ке. Мынау мысалы, ер үлкен ағаларымызға, Иә, бұлар үлкен көкелерімізге ағаларға, 35-40 жастағы ағаларға. Бұларды тоже сол 40-қа болады. 40 мыңнан, иә, Минимальный саудасы. бағалар. Иә, саудаласып түсіруге болады хозяинмен. Және мынау дубленкілер ма? Бұлар, иә, мужской дубленкалар, бұлар волк. Сырты осындай богатый көрінеді бұлар. В основном құдалыққа алады. Бұларды біз 70-тен сатамыз. А, минимальный бағасы 45. 45-ке, иә, бұлар 45-ке. Аха, мына төменде де бар екен осындай қаралары. Мынау оверсайз жүретін, мынау фасон күшті. Андай үлкен апаларға, үлкен кісілерге болады. Бұлардың бағалары минимальный 25 мың. 25 мыңнан, Иә. иә, жақсы екен бағалар, бірақ саудаласса шамалы болады да енді, иә, түсіреді. Тағы да бастықпен саудаласса. 25-тен екен бұлар. Качестволары күшті, бәрі натуральный кожа. Натуральный кожа, жақсы екен мына качествосы. Бұлар қаншадан? Бұлар да тоже минимальный 20-ға болады. 20-ға, иә. Ең төмен бағалар. Бұлар да Саудаласып тағы да одан да төмен сұраса болады. Мынау английский воротник. Мыналар? Мыналар да тоже альпактар, бұл короткий. Бұл қысқасы, Жаңадан иә? шыққан, иә, қысқа. Бұлар Тоже минимальный бағасы 28. 28, иә. Бұл Жүңке 2, үшінші этаж, иә? Үшінші этаж. Жүңке 2, үшінші этаж, 3012 бутик. 者提供放心、安全、满意的产品。本商场内设有奢侈品区、手表区、箱包区、化妆品区、烟酒区、运动区、C Саламатсыз ба? 服装区、欧洲 Мына 浪漫酒吧区。 таныстырып, киімдерді таныстырып жібересіз бе? Мыналар искусственный шубалар, мінекей, 30 000 теңге. Английский воротникмен, с капюшонмен де бар, разный цветтер бар. 丝绸西装、衬衫、 Мына ленилары 33 мыңнан, 38 мыңнан ұқсамайды. Мынау 90 леналар, мінекей, капюшоныменен, бұлар 32 мыңнан. 32 мыңнан, иә? 32 мыңнан. Бұлар искусственный норкалар ғой бұлар, иә? Искусственный норкалар, иә, искусственгендер. Мыналары сол 30 мыңнан, мынау 35 000 теңгеден. 35 мыңнан. Мыналар 38 мыңнан, кішкене ұзынырақ ленилар. 38 мыңнан. Мотондар, бұның да бағалары 30 мыңнан. 30 мыңнан, иә? Разный цветтері бар, мінекей. Бұны біз 26 000 теңгеден беріп жатырмыз. Мыналар, мынаның біреуін алып көрсетесіз ба? Ағын көрсетейін ба? Не? Осы цвет жақсы Не, жүреді. соны көрсетейін. Мынау с капюшонмен, міне, с капюшонмен 33 000 теңгеден, аттале мінекей. Мыналар 33 мың теңгеден, иә? Мыналар 33 000 теңгеден, мінекей. Міне, мынаның английский воротникпенен. Бұл, бұның бағасы қанша? Бұнікі 30 000. Бұл 30 мың, иә? 30 000 теңгеден. Бұл таза норка емес, норкаға ұқсас, иә? Искусственный. 30 000 теңге. Разный цветтері бар. Серый, черный, белый. Иә, рахмет сізге таныстырғаныңыз үшін.